Өмір жолы. Кіреберістегі есіктің ар жағынан Париж әуені басталады. Көршілермен екі ауыз сөз тілдесіп, әрі қарай жаяу жолмен француз көлік құрылысының өніміне бет түзейміз. Қауіпсіздік белдігін тағыңыз. Осы төңірекке экскурсия жасаймыз. Бұл мұны бет тұрған Абзанға Монтрой дейдіп жүрді, Монтрой. Әрі жер ұрысы мәрі мәрі. Қазақстан шекарасы пәтер аумағымен шектеледі. Қазақстан жалаушасы, ескерткіш тапанша, маңғаз Түркістан. Қазақтардың екінші дүниежүзілік құрылтайынан естелік туынды. Тарихи отанды еске түсіретін ұсақ заттар болғанымен жүрекке жақын. Ең бір іздеп келіп осында қалып қалғанбыз. Енді сол қысқаша өмір баянымыз осында, осында бала шағамыз осында. Енді кейінгі ұрпақтар үшін, екінші ұрпақтардың бәрі мектептерге барып жүрсін. Ұлы халықтың ұзақ өмірінің шағын ғұмырнамасы. Бірінші тарау. Жолайрық. Құлжа. Іле қазақ аймағының орталығы. Көмір арба көшеде тұр. Балалар аулада ойнап жүр. Қарапайым үйдің қарапайым ауласы. Екінші сынып оқушысы әрі пионер Ақнар. Мұнда коммунизм мұрагерлері қатарына 6 жастан бастап қабылдайды. Қарлығашым, қарлығаш, аман есен келдің бе? Жаңалығы бар екен, өзің барған елдің не? Сондай таныс өлең 19-шы ғасырда жазылған, бірақ дәл осыларға арнап шығарғандай. Құлжа қашанда өткізу бекеті болатын. Талап бойынша үзіліш жасайтын аялдама еді. Әсіресе 20-шы ғасырда, 16-шы жылы бұл жаққа жер қазу жұмыстарынан және жазалау шарасынан қашып келген. Бұқаралық қоныс аудару өз еркімен сирек кездеседі. Ғасырдың басы Қытай. Саясаттағы талас тартыс, анархия, азаматтық соғыс, коммунистер, император, Гоминьдан партиясы және аймақтағы саясатқа кеңес үкіметінің араласуы. Қытайдағы қазақтар 20-шы жылдан бастап Қытай үкіметімен немесе Чан Кайшымен күресті, немесе керісінше Чан Кайшымен достасты, немесе Синьцзян губернаторына қарсы шықты, тағысын тағылар. Бәрі бірігіп бас көтеру ол заманның әдетіне айналды, көбінесе өзімен өзі болды. Егер мақсат мүддесі тоғысса, көтерілшілерге барып қосылды. Жолдары екіге жарылғанда бұрынғы одақтастар жауға айналды. Мысалы, дүнген көтерілісі солай болды. Алғашында қазақтар оларды қолдады, кейін Қытай әскерімен келісімге келді. Мұнан соң дүнгендермен тіл табыса алмады. Кейбір дерек бойынша дүнгендер қазақ қыздарына тиісе бастаған. Намысшыл азаматтар қолдарына қару алуға мәжбүр болды. Осылайша тығырыққа тірелді. Олардың басқа амалдары қалмады. Жалпы 20-шы, 30-шы, 40-шы жылдары ұлт азаттық қозғалысынан кейін Синьцзян аумағынан кетіп Үндістан мен Пәкістанға қоныс аударғандар да болды. Жағдай шиеленісе бастады. 43-шы жылы Алтай қазақтары бас көтерді. 44-шы жылы Шығыс Түркістан Республикасы құрылды. 49-шы жылы Қытай Халық Республикасы құрылды. Кіші және үлкен саясаттың тұтқындары. Екінші тарау. Нәтиже. Ешқайда апармайтын ұзақ жол, тек түнде жүруге тырысты. Күндіз керуенді әуеден атқылады. Сол шақта ол мынау жарық дүниеге әлі келмеген болатын. Бұл тарих ұрпақтан ұрпаққа беріліп келеді. Біз көштің ішінде болмадық қой, біз баламыз ғой, біз кейін туыдық қой Пәкістанда. Оның әкесі Алтай халифа, жазушы және антрополог, теолог. Ол мұсылмандардың қасиетті кітабы Құранды бірінші болып қазақ тіліне аударды. Күні бүгінге дейін осы аударма үздік саналады. Сол бір қиын әрі қауіпті асуларда тізе бүгуге аялдаған сәтте жасөспірімдерді әліпби Алтай Құран оқуға үйретті. 18 мың адам көшкенде жолда және ана Қытай әскерлерімен соғысады.
Гималай мен Тибет арқылы Үндістанға жету – бұл бірінші беласу емес. 20-шы ғасырдың басында мыңдаған қазақ осы жолмен жүріп өтті. Жапон түзбен әлемдегі биік таулар алмасқан 4000 шақырымнан асатын ұзақ жол. 1940-шы жылдың 40-йегінде 5000-дай адам Тибетке табан тіреді. Ол жерде бір жылдай тұрды, ұрыс керісте болды. Кейбір жергілікті тайпалар оларды дұшпан ретінде қабылдады. Сондықтан айқасуға өз мүліктерін және әйел бала шағаларын қорғауға тура келді. Бір жағынан дұшпанмен соғысу, екінші жағынан табиғатпен күресуге тура келді. Өйткені қыстың суығы, қатты жағдайлар болды. Сондықтан да қазақтарымыз сол үшін ұс деген бір ауру пайда болды. Білмеймейді, оға шып келді ғой. Байрон өткен ауруды еске түсіру қайта ауырғанмен бірдей деген екен. Динақан апа барлығын санасынан бір жолы өшіруге тұрысқанмен түк шықпады. Жан дүниесін меңдеп алған сынды. Ол кезде апа шамамен 7 жаста еді. Үстейді маған. Үстегенін үсіп кеуіп, аузының бәрі езіліп, қан ағып, содан тірі қалған мен екім. Со үстеген кісілердің бәрі өліпті. Кейбіреуі со үсіп, жарылып өліпті. Кейбіреуі қан құсып өліпті. Өмір жолын таңдағандар өлім жолына түсті. Әдегеннен қарттар мен балалар ажал құшты. Аяз, қыс, тау, адамдар аштықтан, аурудан көз жұмды. Оларды жерлеу мүмкін болмады, жер қатты, тек шамалап беттерін жабуға шамалары ғана жеткен. Үлкені қатты суықтан жер бетон сияқты қатты болып кетеді екен, оны қазу қыста қиын болады екен. Сонда бір күн от жағып, кішкене жерді жылытып барып, бетті басатындай ғана аз ғана бір топырақ қазып, көміп, жерлеп кеткен екен. Өлген адам дейді, біреуді, бір нағашымыздың әйелін өлді, өлгеннен кейін айту отын тезек бірденкені үйіп төгіп бетін жасырып кетіп дейді. Қар еріді, жер қарайды. Келесі керуенмен жолға шыққандар қаза тапқан туыстарының күлге айналған денелерін тауып жатты. Артынан үш айдан кейін келгенде күн жылып таныпты. Тибетте жанжалдан, аурудан, аштықтан 2000-дай адам қаза тапты. Шыңжаңдағы бүлік өткен ғасырдың ортасына дейін жалғасқан. Осындай бірнеше өткел қайталанды. Көзімнің алдында шешем өлді. Екін туағы еді. Енді таңертеңінде үйдің артына қазыпты да көмпті, онда күн жылы жер көктігін. Сол ауылдың күлін бәрін төгіп бетіне қояйда кетіп түсіне. О төбеті ақтарып сайт деп. Соны білем. Соны ұмытпадым. Үшінші тарау. Үйге бет алған жол. Бір 1941 жылдың 40-йегі айында басым бөлігі қаруланған 3000-дай адам ағылшын отаршы елі Үндістанға келді. Британдықтар оларды қарумен оғатып қарсалды. Түсінесіз бе, адамдар дәл шекарада жан тәсілім етті. Гималай тауынан асып өтіп, әлі құрыған қыр қазақтары ұзақ уақыт Кашмир маңындағы палаталы лагерлерде тұрды. Үйренбеген климат, жұқпалы аурулар, аштық күн сайын 15-20 адам қырылды. Оларды босқындарға арналған қосындарға жайғастырды. Ол жерде антисанитариялық жағдай тіпті нашар болатын. Британия иерігіндегі Үндістан жеріне өткен соң, қазақтар арасынан 100 шақты адам қаза тапты. Марқұмдардың бірқатары жергілікті ауа райына үйренісе алмаса, өзгелері психологиялық және антисанитариялық басқа да жағдайларға төтеп бере алмады. Әсіресе климат өзгерісі қазаққа жақпайды. Өйткені ожақ тропикалды, өте ыстық жер екен. Сондықтан қазақтар сол аурулардан қырыла бастады. Әйелдер белгілі уақыт бала көтермеді. Соның салдарынан қазақтың көбі қырылды, саны азайды. Нәрестенің өмірге келуі сирек жағдайға айналды. Адамдар сәби иісін иіскеу үшін кезекке тұратын деп еске алады оқиға куәгерлері.
бір жылға жетпей босқындар саны екі есеге кеміді. Құрбандар мен қуғын сүргін тарихы. Бұл жағдай олар үшін пәрменді психологиялық есеңгірету болды. Олар Синьцзянда байқуатты, абысы тәуір адамдар болатын, ал Британ елігіндегі Үндістанға қарапайым қайыршы күйінде жетті. Оларды әртүрлі лагерлерге қоныстандырды. 47-ші жылы Үндістан Ұлыбританиядан тәуелсіздігін алады. Әлем картасында тағы бір ел Пәкістан пайда болды. 1951 Қалибек әкім деген Қазақтың көшбасшысының бірі. Қоныс аударушылар біраз уақыт Пәкістанда тұрды. Олар аялдаған қыстақты Қазақабад деп атады. Негізінен қазақ отбасылары шоғырланған. Кашмир екі ел арасындағы даулы аймаққа айналды. Онда тыныш өмір болмады. Көптеген түйін сол шешілмеген күйі қалды. Нақтырақ айтқанда, азаматтық алу. Қоныс аударғандар тек босқындар мәртебесіне ғана ие болды. Атым Тайра, 1964 жылы Кашмирде тудым. Менім әке шешем 51 жылдары Кашмирге келген соғық неден Алтайдан. Біз 69-69-да Түркияға келдік. 67-де менім әкем сөйтеді қайтыс болды Кашмирде. Әкесі бір жола қалған алыстағы аймақты есіне алды. Толық құқылы азамат болу, өз балаларыңның болашағын ойлау. Сауд Арабиясы мен Тайваньға қоныс аудару жағда сөз болды. Тайваньды Чан Кайши биледі. Көптеген қазақ оның жасағына қосылып бірге соғысты және дос еді. Пакистан, Үндістанда тұрған кездерде Америка болсын, басқа ағылшын мемлекеттерде болсын, қазақтарды шақырып, біздерге келіндер, біздерді орналасындар деген менен. Көбісі Түркияны таңдады. 1952 жылы түрік үкіметі қазақ босқындарының көшіп келуіне рұқсатын береді. Жергілікті мекенге бейімделу қиынға соққан жоқ. Діндері ұқсас, түсінікті тіл, тәуелсіз түрік мемлекетінің тезірек бір бөлігі атануға мүмкіндік берді. Егізі түрге кесізі түрғазды қалқтарыны бізді Түркияға көшіп алайық деп, сол кезде бір ұзын әкеміз бар, тағы басқа үлкен ақсақаллар бар бәрі. Бір-біріне көмектесуге, бір-бірінен алшақтамауға тырысты. Дегенмен біреуі үлгері, біреуі кейін өмір сүрді. Өзгелер жақсы өмір іздеп, алысырақ әлемді шарлап кетті. Нотр-Дамның қоңырау үнін көп жапа шеккен кезбелер тек 20-ші жылдың соңында естіді, бірақ бұл еңбек мигранттар болатын. Дәстүрлі дастархан, кепкен жемістер, кәмпит, сүт қосылған қою шай – бұл мыңдаған шақырым қашықтықтағы отан екеніне еш тұспал жоқ. Тіпті теледидар экраннан диктор өзімізге жақын мәселені көтеріп отыр. Көріп отырам, қаспинеттар қашанда, жерламыз. Ол Пәкістанда туды, кейін Түркияда тұрды. Енді міне Францияда өмір сүріп жатырым. Жастар ана тілін ұмытқан, үйде француз тілінде сөйлесетін болды. Өзі домбырада ойнамайды. Домбырасыз қазақ, қазақ бола ма? Дастарханда сарғымыз деп кезінде Алтайдан шыққан соң ұзын көп уақыт бара алмай сол сағындым қайран Алтай деп жақсылап бір ән жазған. Айтатын оңай емес әр нәрсені айту. Сыбызғымен домбыра қобызғайда сапырғанда болады қымыз майда сарғымыз сарғымыз ал еңгеше ішейік бұл қымыздан бұл өмірдің қызығы осы емес пе. Әкесі жазған өлең, санаға сінген соншалық, 62 тамырдан үн қатып тұрғандай. Туған елге деген құсалық, кіндік кескен жерді сағыну, өмірден озған ата бабасына әкесі талай әңгімелеген, балалық шақты бастан өткізбеген берекелі жайлау, қара шаңырақ, бәйге жарысы, қымыз иісіне деген ала бөтен сағыныш ерексіз үн қатып тұрады.